Қазақ жауынгер халық. Неше заман өтсе де әр тарихтың қасқыр жүректі батырларының есімдері ел есінде қалып отырған. 1916 жылғы көтерілісте Амангелді Иманов не себепті бас Сардарбек қылып сайлады? Осы сұрақтың жауабын мына шағын ғана сахналық көріністен іздеп көрейік. Халық аспаптары бөлімінің студенттері дайындаған Амангелдіні Сардар сайлауы шағын көрінісін тамашалаңыздар. Хан өзіңсің, мына ел басына қара бұлт төнді. Бізге ең біріншіден осы жердің жер жапсарын жақсы білетін, халықты соңынан ете алатын мына бізге бас Сардар керек. Иә, дұрыс айтасың. Бірақ мен таңдасам, өзінің туысын сайлапты деп айтар жоқ. Өздері кім тұсынар едіңдер? Бектастың немересі. Сен болыс болғалы біраз жылдар болып қалды. Адамды жақсы танисың дегендей, кім тұсынасың? Иә, мен айтсам, мұна тұрған жігіттердің бәрі лайық. Бірақ бала кезден қайсар мінезіменен ат үстінде ойнайтын батырлығымен таныс Иман Батырдың немересі Амангелді ұсынар едім. Дұрыс айт. Бауырым, ойың дұрыс. Бірақ батырлардан қағым бар еді. Амангелдінің Құралайды көзге атқан мергендігін айтпағанда, ауылдың балаларына қолдап жүрген жақсы қасиетін мен өзім кішкентайынан көріп келемін. Өте намысты жігіт. Дұрыс. Мен болыс болғалы көргенім, мына ауылдың уақытысымен шөбейілмейді. Тезегі кептіліп, қолсы шығарылмайды. Амангелдінің ұйымдастырушылық қасиетін осы жағынан білемін. Ойынның үстінен дөп түстің болыс. Амангелді, бері кел. Біз сені осы ауылдың бас Сардары сайламақшымыз. Өзің не ойлайсың? Мен қарсы емеспін. Ел басына күн туған кезде тосылып отыру елге жараспас. Өз елі күндерін әлем көріп отырған халықтың отбасындағы асыраушылары 19 мен 41 жас аралығындағы тепсе темір үзетін жігіттерімізді патшаға қарсы қара жұмысқа жіберетін болсақ, мына халықтың күні не болмақ? Дұрыс айт. Дұрыс айтады. Қара жұмыс деп, ары қарай соғыс қалып кетпесіне кім кепіл? Ол жерден қандай үйде оралатыны бір Құдайға ғана мәлім. Мен өткенде айтқам, тағы да қайталап айтам. Патшаға тышқақ лақта бұйыртпаспыз. Ақтық демім қалғанша ант беремін. Олай болса, халқым, бата менен ер көгерер деген. Досай шешеннен батырға ақ бата сұрайық. Бата? Ал Амангелді батырым, әруақ қолдап, Құдай жолыңдан барсын. Жайыңдар қолдарыңдар. Уа барша әлеумет Сардарға бата берейік, біріміз қалмай бәріміз батырға түгелерейік. Патшадан көрдік зәбірді, қайғыдан тұрған шағымыз, қайғыдан халқың аралсын. Ер қару, бес қару, қабыл болсын бұл батам, пана болсын адамада хауанам. Өзім өлсем артымда сөзім қалсын халқыма. Ауылында не тұрс? Уақытты қыз. Шол түрде ауыл-ауылдар алып, қару-жарақ жасай алатын қолынан іс келетін шеберлерді жинап, бір шеберханаға топтастыруымыз керек. Әрине. Ендеше өзің жігіттерімді алыс ауылдарға хабар таратуға жіберейік. Уа қалайық, байманаттар мен орыс патшалардың қашан кезгісіне төзіп жүре бермекпіз. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, еліміздің азаттығы мен теңдігі үшін, әділдік үшін, болашақ ұрпағымыздың келешегі үшін, еріндер соңынан Кеттік.